Бұл дүниенің қызығы қонақтық, бәрі де өтеді. Байлық қолдың кірі, нағыз қазына білім мен ақыл. Жаман адамға жақсылық етпе, ол оны қадірлемейді. Өмір қысқа, ал махаббат мәңгілік. Адамның ең үлкен жауы оның өз нәпсісі. Кім өмірді түсінді, ол енді ешқашан асықпайды. Бәрі өтеді, қайғы да, қуаныш та, уақыттың өзіне де шек бар. Шындықты айтып жау тапқанша, үндемей жүріп дос тап. Сенің уайымың, сенің түрмең, ал сабырлығың сенің азаттығың. Адам өз өмірін қайтара алмайды, бірақ оны қайта құру өз қолында. Өткенге өкінбе, болашақты уайымдама. Өмір қымбат сый, оны дұрыс пайдалана біл. Шынайы дос алтыннан да қымбат. Өмір қас қағым сәт, оны қадірлей біл. Ақиқат ащы, бірақ пайдалы. Ғұмыр бір рет берілген қазына. Жақсы сөз жүрекке жылы тиеді. Ақылды адам ертеңін ойлайды, ақмақ адам өткенімен өмір сүреді. Бұл жалғаннан не пайда, не зиян көрсең де, өтер кетер бәрібір, қалмайды еш белгі де. Шындықтың түбін білем деп әуре болма, өйткені ол терең әрі шексіз мұхит. Біз бұл дүниеге келеміз еріксіз, кетеміз де бұл өмірден мәжбүрсіз. Бақытты іздеп алысқа барма, ол өзіңнің жүрегіңде жасырылған. Шынайы дос сен қиналғанда қасыңнан табылатын жан. Махаббатсыз өмір мәнсіз, жүрек сүймесе тіршілік бос. Бұл өмірде бәрі өткінші, қуаныш та, қайғы да, сондықтан бүгінгі күнмен өмір сүр. Сен бұл өмірге жылап келдің, күлгендей бол, арттағылар сені жылап шығарып салсын. Ғылым мен білім үйрен, өйткені бұл өмірдегі ең үлкен байлық ақыл. Өткен өтті, болашақ белгісіз, қазіргі сәтті бағалай біл. Адамға үш нәрсе керек: денсаулық, байлық және адал достық. Жүрек тазалығы нағыз байлық, өйткені ол ешқашан жоғалмайды. Бұл өмір жұмбақ, оны түсінуге тырысқан сайын ол одан сайын күрделене береді. Адамның шынайы құндылығы оның іс-әрекетінде. Бұл дүние шыр-шыр ұшқан көп торғай, алыстан естіледі айқайлаған жанайқай. Бұл дүниенің есігі жоқ, дөңгелек тор, қамалып мен де отырмын бір торғай. Жас та өтер, бірте-бірте кәрі де өтер, баянсыз бұл жалғанның бәрі бекер. Жаһанда мәңгі жасар жан жоқ сірә, кетеміз, кетті келер, тағы кетер. Ей көңілім, сыйлық күтпе бұл заманнан қараңғы, уақыт озар барлығынан шаң қаптырып адамды. Дертің әр сәт күшейеді, ауырады тынымсыз, күткен менен Мынау уақыт емдемейді жараңды. Өмір қысқа, өтеді де кетеді. Қызығын көріп, күніңді күнде бағала. Қалай өмір сүрсең, өмірің солай өтеді. Өмір туындың, оны бір күн ұмытпа. Бүгін бүгінгі күннің сыйы, сондықтан оны қадірле. Өмірдің бір сәтте мәнін сезініп, әр сәтті бағалауға шақырады. Жылжымалы саусақ жазады, жазған соң артына оралу мүмкін емес. Өткеннің қайта келмейтінін еске салып, болашаққа ұмтылуды білдіреді. Махаббат пен шарап өмірдің мәңгілік сырласы. Сезім мен ләззаттың терең мағынасы арқылы адам жанын байытады. Өмір қысқа, әр сәт қымбат, сондықтан жүректі толтырып, әр сәтті ләззатпен өмір сүр. Әр таң жаңа үміт әкеледі, әр кеш жаңа армандарды оятады.